Құранда Алла тағала айтады, иманды адамдар, иман келтіргендер бір-бірінің достары, бір-біріне дос. Ислам дініміз осындай қоғамда өмір сүрген кезде мұсылман адам сондай достық жасайды, барлық адамдарға жақсылық жасауға, пайда келтіруге әрекет жасайды екен. Оларды құрметтейді, оларға ешқандай зиян келтірмейді, сөздермен, әрекеттермен бәрі сол өзінің уәжібін, міндетін орындап, қолмен, тілмен ешқандай зиян тигізбей жүреді екен мұсылман адам қоғамда жүрген кезде. Мейірім, сүйіспеншілік, сондай адамдарды бір-біріне қосып, бірлікке шақырады. Бұл мұсылман адам сипаты. Адамдарды бөлмейді, анау мынандай бірлікке шақырады. Оларды бір ауызбіршілік болсын, сүйіспеншілік өзі әрекет жасайды. Құр сөзбен емес, әрине, бұл амал, өзі біліммен, амалмен жасалатын нәрсе. Жай ғана сөзбен айта салатын нәрсе емес. Амалмен, дұрыс амалмен соны істейді, әрекет жасайды сондай. Алла тағала Құран кәрімде осы бізге солай көрсетеді, өзі мұсылман қандай бұрал. Ауыз билляхи минаш шайтанир раджим. Ва таауну алал бирри ват тақва ва ла таавану алал исми вал удван. Алла тағала Құран кәрімде бізді мұсылмандарды бізге сипаттайды, мұсылмандарды. Олар айтады, жақсылыққа және тақуалыққа бір-біріне жәрдем етіңдер, бір-біріне көмектесіңдер, жақсы істерде және тақуалықта. Және керісінше күнә істерге, дұшпандыққа бір-біріне жәрдем етпеңдер, жасамаңдар. Дұшпандық болса, бір күнә сол кезде бір-бірінің бастарын қосып, бір-бірін қолдап, ондай жасамаңдар, дұшпандық амалдарға. Осы мұсылман құрметі жайында үлкен бір хадис бар. Енді ол хадис Абдулла ибн Умар радиллаху анху сахаба бір күні неге Каабаның қасына келеді, қарсылықта Каабаға қарап айтады екен: "Ма азамака ва азама хурматак вал муъмину азаму хурматан индаллахи минк." Каабаға айтады, не деген қасиетті, құрметін қандай үлкен екен. Каабаға айтады, бірақ та мумин адам, мұсылманның құрметі сенен де бірнеше есе әлдеқандай жоғары ол құрметі. Мұсылман сенен де қасиетті, мумин адам деп айтады екен. Осы жерде ғалымдар кейбір мысал келтіреді, Каабаны қасиетті деп әрбір мұсылман біледі, Каабаны біреу қиратып жатса, оны шыдамай тұрады, бұл қалай деп. Ал мұсылманды бір намысын төгіп жатса, оны жай қарайды, түк болмағандай деп қарайды. Бұл жерде Омар Абдулла бізге айтады, мен Омардың баласы жаңағыдай Каабадан да жоғары тұрады муъмин құрметі, қасиеті. Муъмин адамды қорлауға болмайды, құрметтеу керек. Өйткені муъмин адамды қорлау үлкен күнә деген, Каабаны қиратудан да үлкен күнә болады, есептеледі. Алла тағала Құран кәрімде де осы жайында да айтады. Я айюхаллазина аману ла ясхар қаумун мин қаумин аса ан якуну хайран минхум ва ла нисаун мин нисаин аса ан якуну хайран минхун. Ва иман келтіргендер, иманды адамдар, бір-бірінде мазақтамаңдар, бір-бірінде мазақ етпеңдер. Мүмкін сол төмен деп санаған адамдар сендерден артық шығар. Мүмкін сен оны мазақтап төмен деп санаса, ол сенен артық шығар деп, белгісіз нәрсе. Және сол сияқты әйелдер де солай істемесін, бір-бірін мазақтамасын. Белгісіз кім абзал адам, төмен санап атқан адам сенен жақсы адам шығар, мазақтап жүрген адамын. Валя тәлмизу анфусакум, және бір-біріне тиіспеңдер, және қорламаңдар, тиіспеңдер намыстарына. Валя танабазу билалқаб, бір-біріне лақап қоймаңдар, лақаппен, ол да бір қорлықтың түрі, адамды төмен түсіру. Сонда би'сал исмул фусуқу бa'дал иман ва ман лам ятуб фа улайка хумуз залимун. Не деген жаман ат, пасықтық. Иман аты болғаннан кейін, мұсылман иманды келтірді, иманды адамнан кейін, одан кейін пасықтық жасау деген не деген жаман нәрсе екен. Яғни сол мұсылман адам осындай нәрселер істесе, пасықтықтың амалы. Пасық болды жаңа адам. Осындай мұсылман адамды құрметтемеу, ол пасықтың сипаты. Жаңағы күнәһардың бір үлкен бір күнәһардың бір несі сипаты.
кімде кім осын тастап өкініп осындай амалдардан тастамаса өкініп, ол адам нағыз залымдар олар. Шектен шығатын залымдар. Осылай мұсылмандарды мазақтайтын, жана осындай құрметтемейтіндер. Мұсылман адамды құрметтемеу, осыны мазақ қылу, оны төмен санау харам амал, харам іс. Кімде кім соны істесе шектен шыққан адам ол.